Сондай-ақ қазақстандықтар мүлік салығын 2024 жылдың 1 қазанына дейін төлеу керек. Осы жөнінде толығырақ тікелей байланысқа шыққан мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы Қайрат Нағымжановтан сұрасақ. Қайырлы күн. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Екі рет салық төлеп қойған тұрғындар ақшасын қалай қайтарып ала алады? Екі рет салық төлеп қойған тұрғындар е-салық азамат қосымша приложение және жеке тұлғалардың кабинеті арқылы салық органдарына өтініш береді. Сол өтініш 5 күн жұмыс күн ішінде қаралып, салық төлеуші тұрғындарға екі рет қате төленіп қойған мүлік салығының сомасы бет есептеріне қайтарылып береді. Ал осындай жағдайлар қаншалықты жиі кездеседі? Иә, осындай жағдайлар өкінішке орай болып тұрады. Бірақ жыл сайын біз мүлік салығын жеке тұлғаларға, тұрғындарға июль, август, сентябрь айларында Каспи және Халық банк қосымшалары арқылы жолдаймыз төлеуге. Сол кезде ЕРЦ, Астана ЕРЦ қосымша түбіртектер арқылы мүлік салығы қайта тоже жолданады. Сол кезде адамдар, жеке тұлғалар кейбіреуі жаңағы қосымша телефон арқылы төлеп қояды, содан кейін Астана ЕРЦ-нің квитанциясы бойынша төлеп қояды. Жаңағы айтқандай екінші рет повторно төленген сумманы салық органдары ол кісілерге біз жаңағы 5 жұмыс күн ішінде салық кодексінің 103 бабы бойынша қайтарып береміз. Ал салық төлемей жүргендерге қандай жаза қолданылады? Салық төлемей жүрген жеке тұлғаларға қатысты салық органдарынан бірінші салық төлеушілерге салықтық берешегін өтеу туралы хабарламалар жолданады. Сол хабарламаларда оларға салықтық міндеттемесін 30 жұмыс күн ішінде орындау керек. Ал егер ол 30 жұмыс күн орындамаған жағдайда 30 жұмыс күн өткеннен кейін жаңағы аталған салық төлеушілерге берешегі бар, оларға салық органдарынан салықтық бұйрық шығады, берешекті өндіріп алу туралы. Ол салықтық бұйрық тағы да қосымша орындауға 5 күн беріледі. Сол 5 күннен кейін егер салық берешегі өтелмесе, ондай салықтық бұйрықтары жеке сот орындаушыларына Астана қаласы бойынша жолданады. Салықты мәжбүрлі түрде өндіріп алу мақсатында ары қарай жеке сот орындаушылары тарапынан жаңағы жеке тұлғаларға қатысты өздерінің заңы бойынша шаралар қолданылады. Мысалы, мүлкіне тыйым салады, жаңағы шектеу қойылады, банк шоттарына шектеу қояды және де Қазақстан елінен шығуына тыйым салынады деген секілді жеке сот орындаушылары тарапынан осындай шаралар қолданылады. Осының арқасында уақытында салық кодексінің 1 қазанға дейін төленбеген мүлік салығын салық төлеуші жаңағы сот орындаушысы өндіріп алады, содан ол үкіметке сол өндірілген сумма түседі. Осындай шаралар қолданылады. Осы ретте айтып кетсеңіз, жалпы мүлік салығын төлеу тәртібі қандай және 1 қазанға дейін үлгермесе қандай өсімпұл төлейді? Енді ол мүлік салығының сомасына байланысты, әр жағдайда әр адамның салығы әр размері әрқалай. Бірінші июльге дейін жаңа мен бірінші қазанға дейін төлеме уақыты мүліктің орналасқан жері бойынша әрбір салық төлеуші, әрбір тұрғын өзінің атына тіркелген мүлік үшін үкіметке мүлік салығын төлеу керек. Егер де мүлік салығы төленбеген жағдайда жаңа 1 қазанға дейін ол жаңа хабарламалар жолданылады. Бірінші ол хабарлама бойынша 30 күн беріледі, тағы қосымша той жаңағы 1 қазаннан кейін тағы бір ай уақыты бар.